Жол патрульдік полициясы полкының инспекторлары Адырбеков даңғылының бойында екі жүк көлігін тоқтатады. Жүргізушілер бастамасында құжат көрсетуден бас тартқан. Қазір түсіндіріп айтқаннан кейін білемін, метроның алдында тұр. Біз мешіттен қайырылдық қой, былай қарай. Мешіт не доезжает, считается, он оттуда едет, да, с Кайтпаса. Да, вы же должны были увидеть, да, если когда... Еще на Кайтпасе надо было знать, что грузовую направо, да, запрещено поставить, понимаешь? Все, так, да, никто не заехал. Направо можно, там, экономиться. А куда? Потому а потом что налево повернешь, там идет, налево куда повернешь, там тупик мы заедем, мы куда заедем, мы уже все получается, понимаешь? Вот это ошибка, что направо знак, да, сразу... Надо изначально уже там везде ставить знаки, чтобы было... Уже в Кайпасе, видишь, направо, уже нельзя дальше езжать. Там 4 знака стоит. Не, ну хорошо стоит. Что теперь, Каз? Не, не, документы вернут? Что делать? Аталмыш көшеден мұндай көлік түрлеріне жүруге тыйым салынған. Осы себептен енді бұл жүргізушілер айыппұл төлеулері тиіс. Қызмет атқару барысында жүргізуші Ахтамьянов Айрат Рахымжанович өз автокөлігі Volvo автокөлігін басқару барысында жүк көлігіне тыйым салынған белгіге кіріп тоқтатылып 601-ші бап бойынша хаттама толтырылды. Айыппұл төлейді. Айыппұл төлеуге хаттамасын беріліп 50% жеңілдігі жазылып жіберілді. Ауыр жүк көлігінің жүргізушілері бұл көшемен алдын жүріп жүргендерін мәлімдеді. Тыйым салынған жол белгісі кейін қойылған болса керек деп толтырылған хаттамаға түсінік жазып берді. Шымкент қалалық ішкі істер басқармасы жедел басқару орталығына 102 сым тетігі арқылы қала тұрғыны хабарласып, жол жиегінде адамның жатқанын мәлімдеген. Оқиға басына 880 автоэкипаж қызметкерлері келіп, Мырзаев көшесінің бойында жатқан азаматты мас халде екенін анықтайды. Оны тәртіп сақшылары уақытша бейімдеу және уытсыздандыру орталығына алып кетеді. Бәйдібек би даңғылында сағат түнгі 12-лер шамасында екі автокөлік соқтығысып қалады. Маркасы Mercedes пен Opel. Жүргізушілер өзара келіссөз жүргізе алмаған соң жол көлік апатына шығу тобын шақыртты. Кінәлі жүргізуші анықталғаннан кейін шығын көлемі есептеліп, одан әрі әкімшілік сотқа іс материалдар жолданатын болады. Хомка шекілді үлгі ұтыс ойынын ойнатудан. Тек қана 1-ші желтоқсан мен 1-ші наурыз аралықан. Шекілді үлгі бар пакеттен ұтыс купонын тауып алды, әдетте болмайтын жүлделерді ұтып ал. Тезірек асық, өз жүлденді шағып алма.